Операция жасауға қаражат жеткіліксіз бе? Халық банкоматында бизнес картасын толтырыңыз. Ол үшін негізгі мәзірден тілді таңдаңыз. Картаның пин-кодын енгізіп, оны растаңыз. Қолма-қол ақша салу пәрменін таңдаңыз. Ақпаратты қарап шығыңыз және растаңыз. Толтыру валютасының дұрыстығына көз жеткізіңіз. Қажетті соманы купюра қабылдағышқа салыңыз. Тексеруді күтіңіз. Салынған сома экранда көрсетіледі. Жалғастыру пәрменін басыңыз. Құттықтаймыз! Сіздің операцияңыз аяқталды. Сіз ақшаның шотқа түскенін онлайн банк мобильді қосымшасынан тексере аласыз. Егер сізге ақша алу қажет болса, оны оңай және тез жасауға болады. Операциялар режимінде мыналарды таңдаңыз. Қолма-қол ақша алу, қажетті сома және купюра номиналы. Дайын, ақша мен картаңызды алыңыз. Төлемдер мен аударымдарды тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн. Онлайн банкпен бірге жасаңыз.